Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен дастарханымыздың көркін келтіретін, өте керемет болып шығатын чак-чак рецептісімен бөлісетін боламын. Сіздер де дәл осы рецепт түрімен жасап көріңіздер, ұнайды деген ойдамын. Ең әуелі осылай ыдысымызға 2 жұмыртқамызды жарып дайындап аламыз. Одан кейін үстіне дәміне қарай тұзымызды, шамалы ас қасық ас содасын, одан кейін дәміне қарай қантымызды салып, осылай қасығымыздың көмегімен жақсылап біркелкі болғанша араластырып дайындап аламыз. Ендігі кезекте алдын ала өлшенген шамалы ғана суымызды массамыздың үстіне құйып, тағы да жақсылап араластырып аламыз да, алдын ала електен өткізілген дайын ұнымызды осы массамыздың үстіне салып, қолымыздың көмегімен біркелкі болғанша жұп-жұмсақ қамыр илеп дайындап аламыз. Осы қамырымызды жарты сағат уақытқа тұндыруға жібереміз. Міне, біздің қамырымыз дайын. Енді осылай қолымыздың көмегімен ұн себе отырып, оқтауымыздың көмегімен жақсылап жұп-жұқа етіп дайындап аламыз. Дайындап алған қамырымызды 2 бөлікке бөліп аламыз. Достар, егер рецепт ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруларыңызға болады. Мен сіздерді өз каналымда күтемін. Әрбіріңіздің пікіріңіз мен үшін өте маңызды. Міне, осылай жарты бөлік қамырымызды осылай рулет тәріздес етіп бөліп, дәл видеодағыдай бөліктерге бөліп шығамыз да, 4 бұрышты пішінді етіп, пышағымыздың көмегімен осылай турап шығамыз. Ендігі кезекте алдын ала қызып тұрған майымызда чак-чагымыз сары түстес болғанша пісіріп аламыз. Міне, біздің қытырлақ өте ерекше болып шыққан чак-чагымыз дайын. Дәл осы чак-чагымызды кез келген әсемдеумен осылай ыдысымызға қойып шықсақ болады. Мен ең әуелі осылай чак-чагымызды қойып, оның үстіне өзімнің қалауымша сгущенкамен әсемдеп шықтым. Сіздер де дәл осы рецепт түрімен жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Гүлнұр. Келесі видеода жолыққанша.